Асық ата жалпы орта мектебінің 3 ә сынып оқушысы Нұрархан жазған Абай Құнанбаев «Қыс» өлеңі. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қарау, түсі суық, басқан жері сықырап келіп қарды. Демарысы үскірік аяз бен қар, кәрі құдаң қыс келіп әлек шығарды. Ұшпадай бөркін киген, оқшайтып аязбенен қызарып ажаранды. Бұрттай қасы жауып екі көзін, басын сілкесе қар жауып мазаңдарды. Борандай бұлт сырқ етіп дорданғанда, арты қанат ақорда үй шайқарды. Әуес көріп жүгірген жас барар, беті құры домбығып үсік жарды. Шидемен тоң қабаттап киген марша бет қарауға шыдамай теріс айнарды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы тұйтылы құруына азақ қарды. Қыспен бірге тұмсығын сарды қасқыр, маршырарын қорғырма итке марды. Сонау марды жайып күзетіңдер, ұйқы өлтірмес қайратқа бүс қамарды. Құр ит жегенше қондыбай қанай жесін, құр жібер мына ант ұрған кәрі шарды.